Шымкентте мерейлі отбасы ұлттық жобасының жеңімпаздары марапатталды. Дәстүрге айналған байқауға биыл 128 өтінім түскен. Жалпы қатысуға ынталы жандар қатары жылдан жылға көбейіп келеді. Ұлттық құндылықтарды дәріптеп, ұрпақтар сабақтастығын ұстанып отырған үлгілі отбасылар сынға түсті. Салтанатты шараның қорытынды кезеңі жайлы аймақтағы әріптесім толықтырады. Өнегелі отбасы елдің тұтқасы. Іріктеу кезеңінен өткен әрбір жанұя жеңіске лайық. Ұлттық байқауда төрелік еткен қазылардың бағасы осы. Әулеттің ғибратқа толы ғұмырын дәріптеуді мақсат еткен жоба 16 мерейлі отбасын үздік деп тапты. Сіздердің барлықтарыңыз білімді, өнерлі, еңбекқор, әрі талантты жандардан құралған әулет екендеріңізді паш еттіңіздер. Барлық қатысушыларды, оның ішінде жеңімпазды шын жүректен құттықтаймын. Сыздықовтар әулеті 3 ұл 3 қыз тәрбиелеп, әрқайсысына білім мен өнеге берген отбасы. Отағасы он саусағынан өнер тамған шебер, қарапайым еңбек адамы, ал отанасы ұрпақ тәрбиесіне көңіл бөлген ұлағатты ұстаз. Мектептің ұжымы өзіме қолқа салды. Сіз енді көп балалы анасыз, сіз лайықсыз, осыған қатысыңыз деп. Енді бүгін мына жеңімпаз атанып отқанымызға өте біз үшін бақыт. Ал Шымкент қаласының атынан республикалық байқауға Жақыповтар әулеті жолдама алды. Дара шыққан дарынды отбасы елімізге спорт саласындағы жетістіктерімен белгілі. Бүгінде ұлт саулығына еңбек сіңіріп жүргендерге жауапкершілік жүгі артылды. Жауапкершілік өте үлкен, себебі Шымкент қаласы еліміздегі үлкен мегаполистің біреуі. Оңтүстікті білесіздер, тәрбиенің, ұлттық дәстүрдің ұясы. Республикалық байқауда енді жоғары орында көрінеміз деген ойымыз бар. Жоба қатысушыларына қала әкімінің алғыс хаты мен бағалы сыйлықтар табысталды. Ұйымдастырушылар республикалық кезеңге жолдама алған отбасыларға қаржылай қолдау көрсетіп, өңір абыройын асыруға сәттілік тіледі. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Хабар 24, Шымкент.